Кентауда соғыс ардагерлеріне үлкен сый жасалды. Женістің 70 жылдығы қарсаңында қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев екі бірдей қарт майдангерге пәтер кілтін табыс етті. Атаулы мерекеге орай жасалған мұндай игі істер алдағы уақытта да жалғасын табады, дейді жергілікті билік өкілдері. Ардагерлердің еңсесіне тиген бір бөлмелі қос пәтер қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында беріліп отыр. Қала әкімі пәтер кілтін табыс етіп, қоныстанушылардың жаңа үйінде алғаш қонақ болды. Жеңіс күнін жақындатқандарға күнделікті қажет бұйымдар мен төсек орындарды да сыйға тартты. Баспаналы болған қос ардагер Орынтай Баусанов және Нина Андрееваның басшыларға білдірер ризашылығында шек жоқ. Жаңа қоныс иелерінің қуаныштарына туыстары да ортақтаса келіпті. Үйді алып отыр, осындай қуанышқа бөлеген, мына елбасына үлкен рахмет айтамыз. Жаңа тұрғын үйді Ақжол жауапкершілік шектеулі серіктестігі салып берді. Сметалық құны 374 миллион теңгелік. 60 пәтерлі көп қабатты үйдің құрылысы мерзімнен бұрын аяқталған, мердігерлер 3 жыл кепілдігі бар, дейді. Бір пәтерліктен 10 пәтер, 2 бөлмеліктен 20, 3 бөлмеліктен 30 пәтер. Бес этаждық. Ішінде бәрі инфраструктуралар бәрі қойылған. Бүгінде ардагерлерге коммуналдық қызмет көрсетумен қоғамдық көлікте жүру тегін, ел болашағы үшін отқа түскен майдангерлердің ерліктері ерен. Ұлы істері келер ұрпақ үшін тарихтан тағылым. Жаңа тұрғын үйдің қалған пәтерлері үй кезегіне тұрған азаматтарға мамыр айында берілмек. Нұрмахан Кенжехан, Жанна Әлімбаева, Олжас Байдуов, оңтүстік ақпарат, Кентау.